Ассалаумалейкум достар. Сіздермен бірге Марфуға Шапиян, әдеттегідей менің каналымда жүздесіп отырмыз. Достар, мен сіздерге бүгін ораза ұстамауға болатын 5 адам туралы айтып бермекшімін. Яғни олар оразадан босатылған, арнайы бір жеңілдігі бар деп айтуға болады. Оның біріншісі ол сапарға шыққан адам. Яғни адам егер жалпы сапардағы адам өзі бір қиындықта, одан кейін мүсәпір деп айтамыз, солай жүретін болғаннан кейін, егер ораза ұстауға шамасы келмей жатса, онда ол адамның ауыз ашуына болады. Ал егер шамасы келіп жатса, сапары жеңіл болатын болса, онда әрине қарыз қылмай ораза ұстай беруіне болады. Сондықтан жалпы сапардағы адам егер аузын ашып жатса, онда оның айыбы жоқ. Бірақ кейін сол сапарда болған күндері, яғни қанша күн аузы ашық болса, сонша күннің қазасын өтеуі тиіс ораза біткеннен кейін. Ал екінші адам ол емізулі және жүкті әйелдер. Бұлар да денсаулығына қарауы тиіс. Егер әрине шамалар келіп жатса, дәрігер рұқсат етіп жатса, ұстай беруіне де болады, қарыз қылмай. Ал егер оған шамасы келмесе, босанып, одан кейін емізу уақыты өткеннен кейін сол ұстамаған оразасының қазасын өтейді, яғни қарызын қайтарады. Ол бәрібір мойнында қарыз болып тұра береді. Одан кейінгі үшінші адам ол науқас адам. Науқас адам егер денсаулығы жоқ болса, немесе дәл сол ораза уақытында ауырып қалған болса, онда дәрі ішетін адамдар болады, ондай адамдар кейін денсаулығы жақсарғаннан кейін сол ұстамаған күндерінің оразасын қайтадан өтеуі тиіс болады. Ал егер кейбір адамдар болады, өмір бақи ауыратын, науқас адамдар, шамасы келмейтін адамдар болуы мүмкін. Міне ондай адамдар болатын болса, онда сол 30 күн оразаның ақысына, яғни пидия төлейді дейді. Бұл дегеніміз таңертең және кешкі уақытта кедей бір адамның тамағын тауып беруі тиіс. Ал енді оған да шамасы келмейтіндей өзі кедей болса, ол адам ондай жағдайда тек Алладан кешірім сұрап дұға етеді. Одан кейінгі адам, яғни ораза ұстаудан босатылған, бұл өте кәрі кісі, яғни ораза ұстауға мүлде шамасы келмейді, ораза ұстаса әлсіреп қалады. Бір сондай кәрі адам болса, онда ол адамға да ораза ұстамауға рұқсат етіледі. Тек ол кісі жаңағы ауру адам секілді таңертең және кешке кедей адамды тойындыруы қажет болады. Ал әрине оған да шамасы келмесе, тәубе етеді, дұға етеді. Одан кейін соңғы 5-ші адам бұл хайыз немесе нифас жағдайындағы әйел адам. Ол адамдарда ораза ұстамайды, бірақ кейін сол уақыттың ораза ұстамаған кезінің қазасын өтейді. Міне осындай 5 түрлі адам туралы айттым. Егер сіздер осы 5 адамның қатарынан болсаңыздар, әрине ораза ұстамауға рұқсат. Ал егер де деніңіз сау болса, ақыл-есіңіз бүтін болса, өзіңізді мұсылман санасаңыз, онда ораза ұстау сізге парыз. Сондықтан, егер әлі де ұстамаған болсаңыз, осы видеоны көрген күннен бастап ұстап кетуіңізге болады. Қалған күндердің қарызын кейін ақырын өтей жатасыз. Міне сіздерге бүгінгі айтпағым осы. Видео пайдалы болды деген ойдамын. Егер солай болған болса, осы видеоның астына комментарийде жазыңыздар, каналыма жазылып лайк басып қойыңыздар, және инстаграмыма жазылуды да ұмытпаңыздар. Каналымда келесі кездескенше аман сау болыңыздар.